Өмір көркем, өмір көркем, өмір көркем, өмір көркем, өмір көркем. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Қалдарыңыз қалай, аман есенсіздер ме? Сәрсенбіні сәтті күн деп айтып жатады, бірақ шын мәнінде көпшілік атқаратын тірліктерінің басым көпшілігін сәттілікке аманат етпейді. Сондықтан сенімді болған кезде менің ойымша ешқандай апта күні сіздің іс-әрекетіңізге әсерін тигізбейтін болады. Бұл ұлттық арнада өмір көркем бағдарламасы, және біз бүгін өздеріңізге тағы бір танымды ақпараттардың топтамасын ұсынуға дайынбыз. Егер сіздер дайын болсаңыздар, біз бастайық. Сонымен бүгін біз бағдарламамызда бизнес жоспар құру туралы коуч тренер келіп біздің студиямызға. Субсидиялар, мемлекеттен алатын гранттар және осы туралы барлық қызықты танымды ақпараттарды айтып беретін болады. Көктем жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілетін кезі. Осы ретте студияда аспазымыз бауырдан дәмді тағам түске басар дайындаудың тәсілін көрсететін болады. Сонымен қатар мобильді қосымшаны қолдану арқылы қолжетімді инвестиция жасау жолдарын өмір көркемде бүгін сіздермен бірге көреміз. Егер осының барлығын қабылдауға, таным түйсігіне түйіп алуға дайын болсаңыз, біз бастаймыз. Өмір көркем. Кәсіп бастау туралы өмір көркемде жиі айтамыз, өзіңіз білесіз. Талай көрерменіміз алғысын айтып та хабарласып жатады, өйткені бүгінгі күнде не істесем екен, не бастасам екен, қалай табысымды арттырып, ырысымды берекелетсем деген маңызды сұрақ көпшіліктің көкейінде жүреді. Ендеше тағы да біз бүгін тікелей эфирде өздеріңізге тегін тренинг ұйымдастыруға дайынбыз. Біз тікелей эфирде өздеріңізге бүгін тағы бір мәрте осы бизнес бастау туралы өте танымды, өте маңызды тақырыпты қозғайын деп отырмыз. Бүгін эфирде осы кәсіп бастаудың маңызды аспектілерін хабарлау үшін студиямызға арнайы қонақты шақырып отырмыз. Кәмшат Жақсылықова біздің студиямызда қазір келуге дайын тұр. Ендеше Кәмшаттың бар білетіні мен студияда өздеріңізбен бөлісіп, ақпаратты алып қанығып алайық. Кәмшат, келіңіз студиямызға. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Рахмет, жақсы. Подиумда келе жатқанда майысып, әп-әдемі болып жайғасыңыз. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Рахмет, жақсы. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Эмоция дұрыс па? Күшті. Су керек па? Бар ғой. Болды. Егер бәрі жақсы болса, ендеше бастайық. Сонымен бизнес бастау. Сіз осы салада консалтингпен айналысасыз. Кеңес беріп жүресіз, солай ма? Иә. Негізінде бұл қанша жыл болды? Мемлекеттік жобаларда жүргеніме 2,5 жылдан асты. Жалпы не үшін бұл салаға келдім, себебі басында өзіме алып көрдім, өзімде жеке кәсіпкерлердің бірі болып келем, өзіме алып көрдім, содан кейін барып ойладым, қарапайым халыққа да қиын ғой. Себебі басында өзіме қиын болды да бірінші. Солай ойлана келе, мемлекетпен халық арасындағы көпір болдым десем болады. Бір сөзімен айтқан кезінде. Солай ақырындап халыққа, жалпы кәсіпкерлерге көмектесе бастадым, нәтижесі шыға бастады. Содан кейін неге барлық жағын қолға алып үйретпеске деген шешімге келіп, ары қарай қазіргі таңда Аллаға шүкір үйретіп, жол көрсетіп, жалпы әдеби тілден қарапайым тілге көшіріп үйретіп жатырмыз. Әдеби болғанда да кейде осы ғылыми тіл бар ғой, ғылыми емес, заң тілі бар. Ресми тілде көпшілік түсінбей жатады. Ал аралас құрмалас, салалас құрмалас сөйлемдер бір сөйлем бір абзац болып жатады. Түсіну қиын. Соны кәдімгідей түсіндіріп бересіз. Просто бұлай болады. Бізде көп кісілер барат органдарға, барғаннан кейін жетік меңгере алмай қалады. Маған мына жері қиын, мына жері қиын деп өзі бастары қатып жүрген кезінде, одан сайын бастары қатады да, сонымен түсіне алмайды. Оның барлығын біз жік-жігімен, кәдімгі қарапайым тілмен түсіндіреміз. Енді бұл да кәсіпкерлер үшін оңай емес, себебі кәсіпкерлердің өздеріңіз білесіздер, біріншіден уақыты жоқ негізінде, оны қайта-қайта барып, талқылап жүргенге, біз тараптан сол қарапайым тілге аударып, былай жасайсыз, екінші былай жасайсыз деп түсіндіріп береміз. Кеше енді біз студиямызда осы мемлекет тарапынан биылдан бастап берілетін әсіресе әлеуметтік әлсіз топ өкілдеріне алғашқы
бизнестің алғашқы қадамына арналған қайтарымсыз гранттар туралы. Осы жерде біраз танымды кеңес бердік. Сол кезде көрермендер тарапынан ең көп қойылған сұрақ бизнес-жоспарды қалай құрамыз. Шын мәнінде бизнес-жоспарды құру әсіресе атамекен кәсіпкерлер палатасынан болсын, мемлекет тарапынан болсын, белгілі бір субсидия грант алатын кезде маңызды фактор. Демек, бізге дұрыс бизнес-жоспар құрудың базалық ақпараты керек деп шештік те, бүгін сізді шақырып алып отырмыз. Ендеше бізге осыны дұрыстап түсіндіріп беріңізші. Көп кісілер ойлайды, бизнес-план жазу керек деген кезінде, негізінде бұл жерде инновационный бағыт болған дұрыс. Ал бізде қарапайым халық инновационный бағыт дегенде, ну, Қазақстанда жоқ кәсіпті ашу керек деп ойлайды. Негізінде ол олай емес. Сіздің тұрғылықты жеріңіз бойынша жоқ кәсіпті ашу ол инновационный бағытқа жатады. Негізі бірінші жіберетін қателері осы адам бизнес план жазбай тұрып, өз-өздерін қайтарып тастайды. Жоқ, менде инновационный бағыт жоқ дейді, сонымен қалып қалады. Ол бірінші қадамы ма, екінші қадамы бізде. Қазір инновациялық бағыт деген, мысалы мен Қызылордадан болсам, сол жерде күріш өндіреді бәрі. Күрішті тазалаудың, немесе күріш егіндісінен қалған суды қайта қолданудың тәсілін табуым керек. Сол ма? Жоқ, енді қараңыз. Ол жарайды оны, наверное, барлығы қолданып жүр. Енді бізде мынандай келетті, ауыл шаруашылығында көп кісілер келетін маған. Мен үйде отырман, қанша жылдан бері айналысатын болса, ауыл шаруашылығы мал, содан басқа түк көрген жоқпын деп маған келеді. Сол кезінде мен қандай бағыт-бағдар берем ол кісілерге. Бізде бұлай болады, бір кісі маған келді солай, жасы 45-те екен, көп балалы ана. Сосын мен айттым, үйіңізге барыңыз дедім, 1 килограмм жылқының етін алыңыз, 1 килограмм сиырдың етін алыңыз дедім. Оны не істеймін дейді. Сізде ет көп, мал бар, соны алыңыз дедім, сонымен кәсіп бастай істедім. Ол қалай болады сонда дейді. Мен айттым, граммымен бұрыш қосыңыз өлшеп, граммымен тұз қосыңыз да, оны просто ағашқа жайып, прям, анау шыбын-шып құрта кетпесін, жайып кептіріңіз дедім. Сонымен кептірді, қарап отырыңыз дедім, қайсы қанша уақытта кебеді, қайсы тез кебеді, қайсы ұзақ кебеді. Сонымен ол кісі барды үйіне, жасады прям солай, ол кісі жылқының етін тез кебетінін айтты да, маған сиырдың етін долго кебетінін айтты. Сонымен ол кісіге біз не істедік? Ол кісіге өзінің тұрғылықты жері бойынша, даже өзінің ауданы облысы бойынша жоқ кәсіпті бастадық. Яғни ол деген сөз етті сүрлеп кептіріп, маринаттап доставкамен. Не то, что Қазақстанға, Турцияға, бізде білесіздер ма, Турцияда қазір айтады, Қазақстан елінен келген ет, Қазақтың еті, Түріктің төрінде деп айтады, білесіздер ғой? Вот тура сондай бизнес идея жасадық. Бұл енді ауылдық тұрғындардың құлағына алтын сырға, негізінде көп деген, вот бұл идея ауылдық тұрғындарға, көп кісілер айтады, мен ауылда тұрам, не істеуге болады деп. Мен көрдім ауылдар, даже элементарный балалар ойнайтын ойын сауық орталығы жоқ. Почему сондай кәсіп бастамасқа? Тағы да көрдім, процедурный кабинет жоқ. Барлығы бір больницаға барады, больница жабық кезінде жүреді, сонда кішкене қиын жағдайлар болады да. Одан кейін массажный центр жоқ жерлер бар. Мысалы, балалар туылады, қазір бар ғой, гипертонус бар, гипоксия бар, сондайларға массажға беріледі, олар ауданға қатынайды. Ал қыста жол жабық болса, олар қайда барады, например. Олар ешқайда да бара алмайды, сол себепті де тұрғылықты жері бойынша жоқ кәсіпті бастау, ол ауылдық жер болсын, қала, аудан болсын, не болып келеді, инновациялық бағыт болып келеді. Қорыта келсек, бизнес жоспарды құрудың ең бірінші қадамы ол бизнес идея. Бизнес идея сіз сұраныстан туындайды. Сіздің тұрғылықты жердегі ең үлкен өзекті сұранысты зерттеңіз, соған сәйкес өнім беруге тырысыңыз. Бірінші қадам кетті, екінші қадам. Енді осы жерде тап осы орайда мен айта кетейін қалалық тұрғындарға. Енді қалада бітеді, например, өзім алматылықпын, алматылықтар бұлай айтады маған. Қамшат Жақсылықовына, егер мен бизнес бастасам, Алматыда бәрі бар, мен не бастайын дейді. Бізде Нұрсұлтан қаласынан үйде отырған Омаша бастаған болатын, қазір біз кварц құрылғысын қостық, жоқ, қоса отыра тазалық компаниясын аштық. Клиник компания бар ғой, соны аштық. Қараңыздар, бизнес план жазған кезде мына үш сұраққа жауап беру керек та. Бірінші сұрақ, мемлекетке пайдасы қандай? Жазып қойықшы. Давай, бізде тақта бар. Көрермендер осыны есінде сақтап, ұмытпастай. Негізінде бизнес план жазған кезінде мына үш сұраққа жауап беру керек. Бірінші сұрақ, ол мемлекетке пайдасы қандай болады сіздің кәсібіңіздің? Мемлекетке пайдасы, е? Пайдасы, е. Екінші сұрақ қандай? Екіншісі, халыққа пайдасы қалай болмақ? Мынау мемлекетке пайда мен халықтың... Қазір түсіндіріп берем.
халыққа пайдасы қандай деп, болмақ? Деп, мен бірден. Иә. Үшінші, өзіңізге пайдасы қалай болмақ? Енді қараңыз. Көп кісілер, менің алдыма кездескен 85% адам, даже 90% адам мемлекетке пайдасы қандай деген кезінде бұлай айтады. Мен мемлекетке налог төлеймін, ИП ашам. Иә, соны түсінбейді елдер. Тура солай жазады, бірақ қараңыздар. Мысалы, 3000 адам грант ұтады деген кезінде, ол мемлекет уже білді. 3000 адам ИП ашады, 3000 адам налог төлейді деп. Бірақ халық маған кездескен бизнес-пландардың ішінде соны айналып кеп жаза береді. Біз мемлекетке налог төлейміз, пайдасы налог болады дейді. Бірақ ол сіздің ең бірінші қателігіңіз десем болады. Ал енді екінші, халыққа пайдасы деген жерге халық біздің қызметімізді алады дейді. Ал енді үшінші, өзіңізге пайдасы деген кезінде мен табыс табам деп айтады. Бұның барлығы жалпы бұл негізінде нақты қадамы емес, бұл бизнес планның шарты бұл негізінде. Просто халық бизнес планның шартына шартымен жауап береді. И сосын грантта ұтпай қалады ол кісілер. И потом не істейді, соңында ренжиді, мен ұтпай қалдым, мен өте алмай қалдым деп. Ал енді мен нақты айтайын, осы бұл бизнес планның құрылымы. Яғни нақты қысқаша сіздің беретін сұрағыңызға жауап болу керек. Мемлекетке пайда қандай сонда? Мысалы жаңаға, жоқ, давайте мен кварцты түсіндірейін. Себебі бұл қала үшін өте таптырмас идея десем болады. Енді мемлекетке пайдасы қала үшін дені сау халық. Неге? Себебі микробтар, бактерия, вирустардың барлығын біз сол арқылы өлтіреміз, иә? Ал енді халыққа пайдасы қандай болмақ? Халық тек қана бұрын тазалық компаниясы арқылы үйінің ғана тазалығын сақтаса, қазір ауасының жалпы тыныс деңгейін жоғары деңгейде көтереді. Ал өзіңізге дегенде бәсекелестік жоқ. Бұл деген сөз инновационный бағыт деген сөз. Көрдіңіздер ғой, нақты конкретно осындай бір сұрақтарға жауап беретін болса, сіздің бизнес-планыңыз өтімді болады. Бұл бизнес-план, біз осыған тағы да 1-2 инновациялық бағыт қостық, 4 облыстан өтіп шықтық. Жаңағы ет ше мысалы? Ет. Енді бізде қараңыз. Мал шаруашылығындамын. Етті түсіндіріп өтейін. Еттің мемлекеттік пайдасы, қараңыз, бізде етті қазір далаға ғана жаз айында кептіре алмайсыз ғой, ол уже құрттап кетеді, например. Аппараттары бар, сол аппараттары арқылы біз мемлекеттен экспорт жасау арқылы шетелге де шығара аламыз. Оны тек қана Қазақстанға емес. Экспорт деңгейін өсіреміз. Ал одан кейін халыққа пайдасы қандай? Алматы қаласында, мысалы, кептірілген ет, маринатталған ет 4,5 мың теңге тұрады килограммы. Мысалы, егер сіз қолжетімді бағада шығаратын болсаңыз, монополиямен күресе, уже сізде кәдімгі барлық жағынан тиімділік болады. Ал өзіңізге пайдаңыз, Қазақстанда шынымды айтатын болсам, тауық етінен, айтамыз ғой, біз қақталған еттерге көп та, ал именно сүрленген еттерге кәдімгі фирмалар жоқ. Тек қана бар анау жіліктеп сататындар, сондайлар ғана, ал фирмалар жоқ, сол себепті де өзіңізге бәсекелестік аз болады. Сонда ауылдық ортада ол бәсекелестік аз болады. Міне сіздерге айттым ғой, тегін тренинг деп, құрметті көрермендер, эфиріміз бізге көрермен хабарласып тұр екен, тыңдайық енді ше. Қайырлы күн, байланыстасыз ба? Сәлеметсіз бе? Күтіп-күтіп көрерменіміз қойшысыларды дейді ғой деймін. Хабарласыңыз тағы да, біз өзіңізді байланысқа міндетті түрде қосамыз. Жақсы. Дегенмен бұл мақсаты, иә? Бизнес жоспардың мақсатына осылай жазамыз, үш бөлім. Одан кейін не жазамыз? Бұл жерде негізінде бизнес план қысқаша осы бөлімнен тұрады. Сіз осы бөлімге нақты жауап беретін болсаңыз, бизнес планыңыз сізге идеалды шығады деген сөз. Жоқ, анау шығын, кіріс, ол енді ол есептері, ол кәдімгі уже үлкен сомасына қарай, сұранып отырылған сомасына қарай есептелінеді де, жалпы сіздің мемлекеттен сұрап отырған сумаңыз қандай? Оның бір жылдық, екі жылдық, үш жылдық доходы қалай болады? Оның шығыны қалай болады? Оның барлығы сіз мемлекеттен сұрайтын сумаға ғана байланысты болып келеді. Қанша сума сұрайсыз, соған байланысты. Енді бізде биыл мемлекет тарапынан көмектер өте көп. Қазір сіздер енді кеше эфир өттік деп жатсыздар ғой, ол 1,380,000 теңгенің гранты 20 күн ашылған болатын. Енді 5 миллиондық грант және бізде жаңадан грант түрі бар 10 миллиондық грант ашылып жатыр. Енді 5 миллиондық грант қазіргі таңда енді ИП ашып, енді кәсіпкерлікке қадам басып жатқан жандарға болса 10 миллиондық. Иә, 10 миллиондық грант ол уже кәсіпкерлігі бар, жалпы айналысып жатқан бизнесі бар кісілерге арналған.
Сол кісілер уже ары қарай үлкейту үшін, немесе ішіне қажетті шикізат материалдарын алу үшін, немесе ішіне қажетті қандайда бір техника керек болса соларды алу үшін, немесе франшиза сатып алу үшін, жалпы сондай дүниелерді алу үшін ол 10 миллионды қайтарымсыз сұрайды. Бірақ бұл қайтарымсыз 10 миллионды алу үшінде мемлекет тарапынан берілетін залог болу керек, немесе счетыңызда 10 миллион теңгенің 30% болу керек. Енді мен бір сұрақ қойғым келіп тұр. Қазіргі таңда енді шағын және орта бизнес бойынша, әсіресе экспорт бойынша әлемде алдыңғы көшбасшы мемлекеттердің бірі Түркия еді. Барлығымыз Түркиядан келетін тауарлармен тұтындық, соларға қарап тіктік, соларға қарап жасадық. Бізде түріктің стилінде дайындалған бизнестің әртүрлі бағыттары бар. Ол мемлекетте болып жатқан дүние қазір алып келу деген сияқты тасымал дүниелерін тежеп тастады. Біздің мемлекетте де экспортты жоспарлаған мысалы жастарға, жандарға, бизнес иегерлеріне осындай бетін ала қылсын енді төтенше жағдайлар, форс-мажорлық жағдайлардан өзін сақтандырудың қандай тәсілдерін кеңес берер едіңіз? Негізінде кез келген бизнесті бастаған кезінде ол риск болады да. Кез келген жағдайда ол адамның өзінің өмірі өзі рискте тұрған жағдай ғой, мысалы сол сияқты бизнес бастаған кезінде де рискте болады. Но бірақ мен айта аламын, ең бірінші бизнес бастаған кезінде ол кісі барлық жағдайда қаншалықты ол кәсіп ары қарай өтімді, соған қарай отыра өз кәсібін үлкен деңгейде бастау керек. Егер ол кішігірім халыққа қатты сұраныста болмаса, онда прямо оны үлкен қылып расход болатындай жағдай жасамау керек. Жаңа өзіңіз айтқаныңыздай тура сондай жағдайлар болатын болса, ол кісі жаңағы тұрған товарлары болсын, басқасы болсын, сол тұрған күйінде қалып кетеді. Сол себепті де шақтап, маркетинг жағын қолға алса болады. Қазіргі таңда уже дамыған ғой, барлығы соның барлығына қарай отыра, уже сұранысқа қарай отыра тапсырыс жасау керек деп ойлаймын. Сол кезінде қана жақсы бизнес көзі дамиды. Жалпы енді бәлеғайда демеңіз аяғасына дейді ғой, бетін алып қалсын. Осы бүкіл әлемді дүрсілкіндірген өте ауқымды жер сілкінісі қазір бүкіл әлем бойынша адамдарды етек жегін жинап алып, кез келген жағдайға дайын болуға мәжбүрлеп жатыр. Жалпы Түркия мен Сирияда болған осы жер сілкінісінің салдарынан көз жұмғандардың саны 50 мыңға жақындап қалыпты, 48 мыңнан асқан. Кеше алдыңғы күні Түркияда тағы да сол Хатайларда, аймақтарда 6,5 балдық жер сілкінісі болған екен, есін жиып үлгермей жатыр. Сондықтан бізде де бұндай сейсмикалық тұрғыдан қауіпті аймақтар бар елімізде. Жалпы жер сілкінісі болса, қалай, қандай әрекет жасау керек, қалай сақтану керек, барлық мемлекеттік арналардан, барлық ақпарат таратушы органдардың халыққа негізгі базалық білімді тарату міндетіміз. Сондықтан дәл қазір біз Астана қаласы төтенше жағдайлар департаменті өкілі Бекболат Мұхиден ұлымен байланысқа шығуымыз керек. Ол кісі байланыста дайын тұр ғой деп ойлаймын. Сонымен Бекболат Мұхиден ұлы, қайырлы күн. Бет жүзіңізді көрсетіңіз кішкене. Телефонды сәл жоғары көтеріңізші, бетіңізді көріп отырайық. Осылай, рахмет, көп-көп. Сонымен төтенше жағдайлар орын алған кезде, дәл сол жер сілкінісі болған кезде адамдарға ең бірінші атқаратын іс әрекеттері қандай болу керек? Саламатсыздар ма? Естіп тұрмын мен, да? Біз естіп отырмыз, сіз студияда байланыстасыз. Енді Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті әрдайым өзінің қабырғасында, болмаса мына сыртқы сабақ оқыту барысында, болмаса қандай бір мерекелер өткізген кезде біз осындай профилактика ретінде осындай сейсмикалық қауіпті орында тұрғандықтан осындай жиі-жиі шараларды біз әрдайым өткіземіз. Ең бастысы адамға үш нәрсені білу керек. Жер сілкінісіне дейін не істеу керек, жер сілкінісінің кезінде не істеу керек және жер сілкінісінен кейін не істеу керек? Іс әрекеттері, бір сөзбен айтсақ. Енді қараңыздар, біз енді осындай Қазақстан Республикасында сейсмикалық қауіпті аймақтар бар бірнеше. Бұл Алматы ғана емес, басқа қалаларда бар ғой. Сол сияқты осы барынша осындай сейсмикалық қауіпті аймақта тұрватқан тұрғындарға жер сілкінісіне дейін ең бірінші өзінің осындай аяқ асты жер сілкінісі болған кезде алдын ала қауіпті жерлер, қауіпсіз жерлерді білу керек. Өйткені адам деген жер сілкінісі айтып келмейді, ол аяқ асты келеді. Түнгі уақытта келуі мүмкін, қатты ұйықтап жатқан кезде. Сол кезде сізге бірнеше секунд қана
уақыттарын запаста болады да, сол бірнеше секундтың ішінде не істеп үлгере аласыздар, соны жақсылап адам ойлану керек. Көбінесе енді мына болып жатқан жойқын жер сілкіністері көбінесе осы таңға жуық болады екен. Таңғы сағат 2 мен 5-тің аралығында болады екен. Былай енді бір зерттеп қарайтын болсам, бір архивтегі ақпараттарды ашып қарайтын болсам, ол бізде ғана емес, бүкіл әлемдегі жойқын жер сілкіністер осы таңға жуық болады екен, өйткені адам қатты ұйықтап отқанда. Енді қараңыздар, жер сілкінісінің дейін не істеу керек? Бірінші, қауіпті жерлерді табу керек біз. Ол сіздің үйіңізде, жұмыста және далада. Даланы айтатын болсақ, далаға келетін болсақ, далада жаңа айтып отқан қауіпті жерлер, ол талдың түбі қасында тұру, электр ток қуаты өтіп отқан жерлер, болмаса жарнама ілініп тұрған шиттер болады ғой, темірден жасалған. Құлауы мүмкін заттардың аймақтардан аулақ болу керек. Дұрыс айтасыз. Қауіпсіздер қандай? Қауіпсіздерді айтыңыз бізге. Біз тікелей эфирдеміз енді, уақытымыз шектеулі. Жақсы. Қауіпсіз жер деген далада. Ол ашық алаң. Сіздерге ештеңе басып қалмайтындай. Енді үйде және жұмыста. Қауіпсіз жерлер ол есіктің асты, сосын бұрыш. Тоңазытқыштың жанында дейді ғой көпшілік. Солай ма? Қалай? Тоңазытқыштардың айналасы осы қирамай тұрып қапты. Тоңазытқыштар жер сілкінісі кезінде құламаған, қирамаған дейді. Соның жанында болған дұрыс деп айтып жатыр кеше Түркиядағы мәліметтерде. Осыған шалық тұрас? Иә, ол да дұрыс айтасыз. Дұрыс айтады. Және сосын ана үйлеріңізде мықты андай сапасы жақсы жаңағы жиһаздар болатын болса, диван, кровать астына. Иә, диван, кровать дегендей. Сон арасында сіздерден да үш бұрышты тәрізді, сіздің өміріңізді сақтап қалатын үш бұрышты тәріз сақталады. Өйткені қабырға құлаған кезде сол жиһаз, болмаса жаңағы сейф, соларға құлаған кезде арасында сіздің ұзындығына бір метрдей енді диванды төңкеріп қойып, үйшік сияқты қылып астына кіріп жатқан дұрыс дейсіз ғой, иә? Сонда үш бұрышты үйшік сияқты қылып. Сосын мына қауіпті жерлер, үйдегі бекітілмеген жиһаздар, теледидар, кондиционер, не бар үйдегі ауыр заттар, жиһаздың үстіндегі сол заттардың бәрі ертең төтенше жағдайлар орын алғанда, зілзала орын басқан кезде, орын алған кезде сол заттардың бәрі сіздерге қауіпті өнеді. Басып қалуы мүмкін, астында қалып қалуыңыз мүмкін, сондықтан осы заттарды жақсылап бекіту керексіздер. Болмаса ауыр заттарыңыз болса, ауыр заттарды төмен түсіру керек. Сосын мына терезенің қасында тоже қауіпті жер деп санылады. Терезедегі шишалары жан жаққа ұшуы мүмкін. Одан кейін сіз аяқпен жүрген кезде аяғымен тілініп кетуіңіз мүмкін. Осы заттарды білу керексіздер. Жақсы, Бекболат Мухединұлы, осындай секілді сіз айтып отырған ақпарат енді қазір өте орынды. Мысалы, біз сізбен сұхбаттасып отырған бұл сұхбатты бүкіл көпшілік көрмегені анық. Бір видео жарияланымдар жүктеп қойған сайттарда ақпараттар жаңарту шаралары жүріп жатыр ма? Иә, әрине. Бізде Алматы қаласы төтенше жағдай департаментінің қабырғасында өзіміздің осы базамызда оқу курсы бар. Дұрыс екен. Кез келген оқиым деген адам берді оқуға тегін. Сіз осы басқа министерстволармен, министрліктермен салыстырғанда бізде ғана мысалы адамды тегін түрде адамды оқытады. Үш күндік курс бар. Енді төтенше жағдайдың сақтануды ақылы оқытсақ дұрыс болмайтын шығар енді. Қараңыздар, енді қараңыздар, біздің қабырғамызда оқыту курсы бар. Оқыту отқан курстың әр жаңағы қадамы, қай жерде оқытылды, қандай интерактивті сабақ өткізілді балалармен, басқа органдармен қарым қатынаста жүргізіп жатқан шараның бәрін біздің сайтымызда бар. Сосын басқа мекемелерде мектептің сайтын, болмаса садиктің, балабақшаның садиктерінің элементарын соларды ашатын болсаңыздар, біз өткізген, болмаса өздері өткізіп жатқан шаралардың бәрі сол өздерінің сайттарында да шығып жатыр. Біз көріп жүрміз, көріп жүрміз, болып жүр. Бекболат Мухединұлы, өзіңізді студиямызға шақырып тағы бір сұхбаттасамыз ғой деймін, уақыт жетіп жатыр. Әрине, бірақ біздің сұхбат бір 5 минуттық сұхбат ол негізі бұл өте аз. Өйткені мен ойымды жеткізе алмаймын, и осымен қысқада болмайды негізі. Кішкене шақырып студияларыңызға сөзді отырып, әңгімелескен сұхбат сізді айбетпеңіз сөзіңізді бөлді деп
тікелей эфирдеміз, біздің де өзіміздің дедлайндарымыз бар. Сол рахмет өзіңізге. Төтенше жағдайлар министрлігі Алматыдағы департаментінің өкілі Бекболат Мұхиддинұлымен байланыста болды. Құрметті көрермендер, шын мәнінде бір ақпаратты жаңартып алғанымыз артық етпейді. Төтенше жағдайлар министрлігіне қатысты барлық ақпараттық порталдар, сайттардан мәлімет жаңартып оқып отырыңыздар. Солай айтты ханым. Өзіңізбен де сұхбат өте танымды болды. Сізге мынау инсайттар үшін үлкен алғыс айтамыз. Шыны керек, мынаны барлығы біле бермейді. Менің ойымша біраз адам қазір қағаз бен қаламды кем дегенде ноутбугын алып іске кірсе бастады. Солай болсын, 5 миллиондық грант бар, 10 миллиондық бар, кешегі 1 800 000 бет, қалай? 1 380 000. 1 380 000 грант бар, мемлекет тарапынан қолдау болып жатыр. Алып үлгеріп қалыңыз. Біз тікелей эфирдеміз енді, өзіңізге алғыс айтамыз. Аздаған үзілістен кейін хабарымыз әрі қарай жалғасады, алыс кетпеңіздер. Біз тікелей эфирдеміз. Құрметті көрермендер, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирде бүгін сәрсенбі күнгі эфирде өздеріңізге әдеттегідей әлеуметтік желі арқылы жұлдызы жарқ ете қалған талай желі қолданушыларының жүрегінен орын таба білген көрермендерімізді өздеріңізге таныстыруды әрі қарай жалғастырудамыз. Мысалы, қазір сол таныстырмас бұрын дәстүр бойынша бір видео көріп алуға шақырамын өздеріңізді. Тәп-тәпті болған түрден сал. Танаудан айналып кетеді. Қалайсыздар? Я біздің Жұлдыз Балақайдың әкесі Зейін Жомартұлы осы Жұлдызды жағып жүрген продюсері. Дұрыс па? Зейін екен ғой Жұлдыздың есімі. Әкесін әті Жомарт екен. Кешіріп қойыңыздар. Танысқаныма өте қуаныштымын. Сонымен? Саламатсыздар. Я, шығармашылық жолдарыңыз қашан басталды десем дұрыс болатын шығар. Шығармашылық жолымыз осы бір жыл оқып қалды. Вау! Жасы қаншада Зейіннің? 7. 7 десін ба? Мектепке барасың ба? Кеше осы айда 7-ге толды, 11 күні 7-ге толды. Үлкен бала болған екенсің ба? 4 жасынан жалпы ән айтып бастады ғой, сол біздер сол берде білдік, сол нағыз әнші екен сол. Жомарт, сіз өзіңіз музыкадан... Хабарыңыз бар ма? Я, мен өзім музыкантпын жалпы, ән айтам. Бәсе? Сол өнер жолында Алматыға барып та, Алматы тұрып. Тамаша. Мына балақайдың микрофоны жаңағы құлақ қабына қарап отырып, мынау кәдімгі дыбыс жазу студиясы ма, қалай өзімнен бәрін арнайы бала үшін сатып алған ба деп ойладың? Ол достарымыздың студиясы ғой. Қамалы дейтін досымның студиясы. Тамаша. Сол жерде, сол студияда балдармен бірге ән айтып, сол жерде білді ғой бәрі әнші екенін. Содан бастап ән айтып кетті. Зейін, балақай, енді өзіңе ұнайды ма ән айтқан әнші боласың ба болашақта? Иә. Кім сияқты әнші боласың? Димаш. Димаш. Өз айтсын да? Жомарт, сіздің телефоныңызда видео өшіп қалып жатыр, негізі біз сізді көріп отырған жоқпыз, әйтеуір сөйлесіп отырмыз. Телефоныңызда қосу мүмкін болса. Жарайды, ештеңе етпес, бастысы кішкентай балақаймен таныстық, видеоны көрсеттік көрермендерімізге осылай. Сізде біздің бағдарламамыздың кейіпкері онлайн қонағы болуыңызға әбден мүмкіндік бар, соны ұмытпаңыз. Мүмкіндігі болса, жұлдызы жарқырайын деп тұрған кішкентайларыңыз болса, жалпы кім болса да, жүктей беріңіз әлеуметтік желіде ел көрсін, жақсыны көрсетпекке дейді. Біз міндетті түрде өмір көркемде өздеріңізге ұсынып отыратын боламыз. Ал енді бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Бізде бүгін уәде бойынша өздеріңізге осы көктем жақындап келе жатқан кезде иммунитетті көтеру керек қой енді. Соғым таусылып жатыр дегендей, сонымен қандай да бір жаңа тіске басарлар, жаңа дәруменге бай тағамдар керек.
біздің мәзірімізді түрлендіре беру керек. Біз өз арулармен жағы ас үйде мықты маман болуға ұмтылып жүрген жандармен бірге күн сайын бір зерттеу ұйымдастырып тұрамыз. Сонымен бүгін бауыр еті негізгі кейіпкер. Бауыр еті тез қорытылады, асқазанға жеңіл деп отырмыз. Тағы қандай пайдасы бар? Осы балалар қызығып жеу үшін оны қалай әдемілеп дайындауға болады? Бүгін біз студиямызда сол бауыр етінен әдемі тіске басар дайындайын деп тұрмыз. Оны дайындауға біздің студиямызға Баян Сұлу ханым келіп отыр. Ол кісі аспаз. Ендіше Баян Сұлу ханым, келіңіз студиямызға. Жайғасыңыз. Қандай әдемі келіншек. Қалыңыз қалай? Ас үйге дереу өз орныма жайғасайын. Я уақыт алмай қояйықты. Мынау сіздің орамалыңыз, мынау сіздің қолғабыңыз. Бәрі әдеттегідей. Аспазсыз ба, Баян Сұлу ханым? Иә, қазірдің аспаз болып жұмыс. Қанша жыл болды аспаз болып жұмыс істеп жүргеніңізге? 4-5 жылдай болды. Аса қатты көп емес. Кәсіби аспаз. Әлде декреттік демалыста басталған аспаздық ма? Негізі солай ойда жоқта басталған, не? Бірақ барлық оқуын оқып. Оқуын оқып алдыңыз, е? Оқып алдым. Бастысы сол ғой. Кәсіби білімін алып алсаңыз, ары қарай дамытып отырып. Бізде барлық жағдай жасалған ғой. Жаңағы үкімет өзі оқытып деген сияқты. А, иә? Қалай оқыдыңыз? Қай жерде оқып алдыңыз? Центр Зантиси арқылы. Еңбек және әлеуметтік қолдау орталығындағы курстар арқылы, иә? Иә, 3 ай оқып барлығын. Тегін бе екен ол курстар? Тегін, сізге шәкіртақы төлейді. Ә? Тегін, сізге шәкіртақы төлейді, онымен қоса. Стипендия алып жүресіз? Иә. Уа, күшті ғой. Мынаны деген ақылы курсқа барып жүрген қыздар білмейді екен, иә? Қандай шарты бар ол тегін білімді алу үшін? Ол үшін сіз жұмыссыз болып тіркелуіңіз керек. Кем дегенде қанша уақыт тіркелген болу керек сіз? 6 ай шығар, ол жағы білмедім. Мен негізі балаларменен... Декрет емес, жалпы жұмыссыз, иә? Иә, жұмыссыз. Балалармен үйде отырып, негізі мамандығым жаңа мұғалімдік қой, педагогтік, бірақ балалармен отбасылық жағдайға байланысты жұмыссыз отырдым да, сол балаларды. Ерекше бала бар деген сияқты. Соны апаратын жерлері болып, содан осы аспаздыққа солай келдім. Үйде дайындап, немесе барып, дайындап беріп кетіп жүресіз. Иә, солай аха. Өте тамаша. Бірақ онымен қоса жаңағы қонақ үйде де жұмыс жасадым. Жалпы аспазшылармен де жұмыс жасадым. Біраз тәжірибе жинадық, солай. Тәжірибе мықты дейсіз. Бүгін енді біз бауырдан тіске басар дайындаймыз. Иә. Қандай? Жаңағы бауырдан жасалатын бәліш. Бәліш? Анау кәдімгі? Печеночный. Торт, пирог деп айтамыз ғой былайынша. Елге қатты танымалды. Дайыны тұр ғой, иә? Мен эфирде жаңағы тығыз уақыт болғандықтан әлі аяқталған жоқ. Соны сіздерге көрсете өтемін тағы үстінен. Біразын жасап алып келдік. Бұны көбісі жақсы көреді негізі. Сосын көп адамға өте пайдалы дейді, иә? Иә, дәруменге бай. Бізге не керек? Бізге бауыр керек. Сосын сүт қажет болады, ұн қажет болады. Сосын бұрышымыз, тұзымыз и жұмыртқа. Және жұмыртқа. Осылар, сосын салмасына бізге сәбіз, аскөк және сарымсақ. Менің алдыма қойғаныңызға қарағанда мен осы... Жоқ, мен өзім жасаймын егер. Айтыңыз, мені жұмсаңыз. Оны сіз... Сонымен бауырды... Бауырды жаңағы ет тартқыштан өткіземіз. Иә. Негізі 400-500 грамм бауырдан бізге бір бәліш шығады. Сондықтан мұнда енді мен кішкене аздап көлемі. Сүттің қандайы? Қоюлауы? Сүттің жаңа 3-2 проценттігі болады. Иә. Маған мен... Майдалап тұрайын? Иә, мынаны майдалап, а мынаны үкіштен... ұсақ жағынан өткіземіз. Жақсы. Содан кейін не істейміз? Айта беріңіз, түсіндіре беріңіз. Мына немізге, бауырымызға біз жұмыртқамызды салдық. Жұмыртқаны саламыз. Сосын. Және бұған сүт құямыз. Сүтімізді құямыз. Сүт жылы болу керек па, мұздай болу керек па? Жаңағы айырмашылығы жоқ. Бәрібір, е? Бәрібір, аха. Мен қазір сарымсақты майдалап үккіштен үккіштен өткізесіз, аха. Осы тікелей эфирде тамақ дайындаған кезде үнемі мен қолыма сарымсақ түсе береді. Күні бойы иісі мүңкіп жүреді сосын. Онда осылай кесе-кесесімен қасықтап саласыз, иә. Көп болып кетпеу керек.
бізде енді бұл бауырдан жасалатын бәліш болғандықтан бізде бауыры көп болған дұрыс. Негізі басқа да жасалу жолы бар. Ол, оны жаңағы блендер арқылы сүйек как блины жасаймыз ғой. Солай да жасауға болады. Оны да солай жасаймыз, бірақ бұлында бауырдың басымдылығы. Маған кішкене ғана салыңыз. Ну, жетеме, екеу? Жоқ, ол көп болады. Кішкене ғана. Аха. Құрметті көрермендер, бауыр етінен бәліш дайындап жатырмыз. Қазір біздің студиямызда Баян Сұлу ханым, аспаз, 5 жылдық тәжірибесі бар. Осы Астанада қонақ үйлерде мықты қонақтардың бәрін тойдырып жүрген аспаз әдемі рецептімен бөлісіп жатыр. Көріп, үйреніп алыңыздар. Мен сәбізді үккіден үккіз жатырмын. Негізі, айта кету керек, жалпы бауыр етін көпшілік жей бермейді. Мен де маған да мысалы қиын. Бауыр етін жей алмаймын. Көргеннен өйді. Бірақ шын мәнінде қан аздыққа, қан қысымы төмендер, көзге нашар көретіндер, глезорук істейді ғой. Алыстан көрмейтіндер. Сосын гемоглобині қанында темір аздар үшін өте пайдалы дейді. Солай ма? Жақсы көтереді. Аяғы ауыр кезінде дәрігерлер осы жаңа қызылшаны... Түгел ма? Жасылым керек пе әлек? Иә, бір жартысына дейін өткіз бөтсіз. Немесе өзім өткізем? Жоқ, жарайды, мен істей беріп. Енді жаңағы барлығын араластырып өткізіп алдық қой. Сіз қазір ішіне сарымсақ қостыңыз, бауыр еті, екі қасық. Жұмыртқа, сосын сұйық май, тұз, бұрышымызды қостық. Пеш қосып. Қызды, иә, мен келес алысымен соны қостым. Мұнда біз ең астын жаңаға нені? Сүйек майды жағып жүрегімізге болады, майлап. Ол бірінші, екінші жасағанында ғана солай майлап отырсақ болады. Одан соң қажеті болмайды. Осылай саламызда, бұны қақ жаңағы блені пісірген сияқты, бұлай табамызға жауып тұратын етіп пісіріп шығамыз. Бұл өте тез піседі, сондықтан бауыр өзі тез піседі ғой. Е, тұрсы етіз. Сосын мынадай әдемі бәліш болады, құрметті көрермендер. Аздаған үзілістен кейін өздеріңізге арғарай көрсете береміз. Алыс кетіп қалмаңыздар, бұл өмір көркем тікелей эфирде жалғасады. Өмір көркем. Я, өмір көркем, құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз, хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Жалпы біздің студиямызда ас үйде әдемі болып, исі бұрқырап, бауыр етінен бәліш дайындалып жатыр. Қазір Баян Сұлу ханымнан ары қарай не болып жатқанын сұрап аламыз. Дегенмен бірінші қаржы саласындағы сауаттылық тақырыбына тағы да жалғастырсақ, я? Әңгімемізді бүгін 1 доллардан бастап инвестор атанудың тәсілдері және оны құюдың мақсаттары туралы айтып береміз енді. Мәселен, қарапайым ғана мобильді қосымшаны қолдану арқылы елімізде ірі компаниялардың акцияларын сатып алып, бақылауда ұстап, пассивті табысқа қол жеткізіп отыра беруге болады. Оның мүмкіндіктерін пассивті инвестициялау деген негізгі базалық білімін біз қазір білу үшін студиямызға маманды шақырып алып отырмыз. Ол Табыс Ап деген жобаның маркетинг менеджері Самал Мұрат. Келіңіз, Самал ханым. Самал ханым қолы бос кезде модель болып, модель болып, үйде айнаның алдында жүріп көремін дейді. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Байғасыз. Самал ханым, қоштым. Иә. Самал ханым, айтыңызшы, жалпы өзіңіз бауыр етінен тағам пісіріп білесіз бе? Шынымды айтайын, жоқ, білмеймін. Біздің бағдарламамыз қазір сәлденген YouTube-ке жүктеледі. Жерде үйреніп алыңыз, иә. Баян Сұлу ханым, қалай болып жатыр? Не істеп жатырсыз? Жақсы, сосын? Сосын салмасын дайындап, арасына жағып отырамыз қазір. Салманы туралы айтып беріңізші бізге енді. Салмасына сәбіз, сарымсақ және аскөкті ұсақтап турап, майонезбен араластырамыз. Арасына, иә? Иә, әр бір бауырдан жағып отырамыз. Бір қабат бауыр шелпегі және жаңағы арасындағы соус сәбізбен сарымсақтан жасалған салмасын салып, одан соң үстіне
Біз енді мына жерде ақша туралы айта берейік, инвестициялар туралы. Ал сіз құрметті көрермендер арасында Баян Сұлу ханымның процесін көріп отыра беріңіздер. Бізде жалпы адамдар бірнеше функцияны бір уақытта атқарғанды жақсы көреді ғой. Солай ма? Мысалы, активті ақша тауып отырып, пассивті табыс табуға көпшілік дағдылана бастады. Табыс ап. Соның бір тәсілі. Солай ма? Бір тәсілі. Бұл инвестициялық платформа. Қосымша. Астана International Exchange қор биржасының жасаған жобасы болатын. Бұл ең әуелі біздің табыс жобасының мақсаты бұл инвестицияларды әдетке айналдыру. Яғни қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің негізі соңғы шығарған статистикасы бойынша, қателеспесем 2022 жылғы статистика бойынша Қазақстандағы бар жоғы шамамен 4% адамдар ғана инвестициялайды, яғни қор нарығында. Қандай да бір операциялар жасайды екен. Негізінде бұл өте төмен көрсеткіш, сондықтан осы санды арттыру үшін инвестицияларды демократизациялау, бұл біздің ең басты мақсатымыз, яғни активтерді, акцияларды қол жетімді еткізе отырып. Түсінікті тілмен айтқанда, инвестиция салуды әдетке айналдырған адамдарды көбейту. Иә. Бірінші, мысалы, енді теледидардың алдында қазір мысалы, сіздің ата-анаңыз, студент құрбыңыз деген сияқты, ініңіз, ағаңыз отыр дейік. Олардың барлығы қаржы, маркетинг, экономика терминдерін білмейді. Қарапайым тілмен түсіндіріп көрейік. Олар қосымшаны жүктеп алады. Одан кейін? Қосымшаны жүктегеннен кейін тіркеуден өту керек. Тіркеуден өткен кезде банк карточкасын, сондай-ақ жеке куәліктің барлығы. Кез келген банк. Кез келген банктың, бірақ сол карточкаңыз өзіңіздің атыңызда болу керек. Яғни ол жеке куәлікпен біреудікін алуға болмайды. Содан кейін қосымшаға тіркеуден өткеннен кейін қосымшаның ішіндегі инвестициялар дүкені бар, яғни қандай құралдар бар, қандай акциялар бар, қандай биржалық ноталар бар, солардың барлығымен танысып шығу керек. Одан кейін танысқаннан кейін өз таңдауыңызды жасап, ең әуелі біз өзіміздің инвесторларымызға былай кеңес береміз. Барлық ақпаратпен табысап сайтындағы, сондай-ақ біздің әлеуметтік желілердегі барлық ақпаратпен танысып, сол саланы аз да болсын меңгеріп, зерттеп, содан кейін барып, қандай да бір акцияларды сатып алуды бастауға болады. $1 бастап инвестиция жасауға болады. Ең қымбат құралдар шамамен алғанда бір 40-50 доллардың шамасында. Ол кәдімгідей енді пайыздық тұрғыдан өсіп отыру үшін, жеміс көру үшін, негізі кем дегенде қанша инвестиция құйған дұрыс? Қай бағытқа, әсіресе қорқақтарға, енді бәрібір де тәуекел деген сондай бір өзі дүние ғой. Бірден үлкен қадам жасауға білмейтін кезде кірсе бермеген дұрыс. Неден бастаған дұрыс, қалай ойлайсыз? Қай бағыттан? Бірінші кезекте айта кететін нәрсе, мен ешқандай да бір инвестициялық кеңес беруге менің құқығым жоқ деген менде, егер де көп жаңағы бір былай айтайық, аналитикалық тұрғыдан көпшілік неден бастайды? Көпшілік негізінде бір консервативті құралдардан бастайды. Яғни бұл қандай да бір америкалық нарықтағы өте танымал индекстер болуы мүмкін. Не болмаса бір қазақстандық акциялар болуы мүмкін. Яғни ол қосымшада барлық корреляциялар көрсетіліп отырады, қандай жағдайда ол бағасы құлдырайды, қандай бағада өседі. Осының барлығын қарап алу керек. Бірақ негізінде айта кететін нәрсе, біз инвесторларымызға да үнемі ескертіп отырамыз. Қор нарығы деген бұл өте қауіп-қатері де жоғары. Оны құбылмалы және оны волатильдігі жоғары. Сондықтан осының барлық әртүрлі факторларды ескеру керек. Ол геополитикалық жағдайлар болуы мүмкін. Ол қандай да бір сол компанияның бір көрсеткіштермен байланысты бір жағдайлар болуы мүмкін. Сондықтан оны үнемі ескеріп, оны зерттеп қарап отыру керек. Зерттеп, яғни үнемі мүмкіндігінше онлайн болған дұрыс. Иә, көбіне бақылап отыру керек, солай ма? $1 қиған кезде қанша уақыттан кейін оны $2 қып ала алады? Қарапайым сұрақ. Оны айту мүмкін емес. Көп байлатын, бірақ сосын күліп жатырмын, иә. Иә, оны бір нақты бір өседі, не болмаса құлдырайды, не болмаса осындай уақыттың ішінде өседі деп айту да мүмкін емес. Ол енді барлығы жаңағы мен айтып кеткен факторларға байланысты болуы мүмкін. Түсінікті. Жалпы негізгі ережелер қандай? Бұл қосымша сонымен қатар ақылы ма? Жоқ, ақылы емес. Толықтай тегін, яғни сіздің тіркелуіңіз, қарап шығуыңыз, оның барлығы әрине тегін. Тек қана бір сауда саттық жасаған жағдайда банк картасынан қаражат алынады. Қанша пайыз? Ешқандай пайызы жоқ, сол қосымшада көрсетілген баға бойынша. Абоненттік төлем, иә? Абоненттік төлем ешқандай жоқ. Комиссия тек қана сол сауда саттық көлемінен 0.15% комиссия төленеді. Жалпы бұл, яғни қазақстандықтардың қанша пайызы осы қазір осы қосымшаны қолданып отыр?
қазіргі таңда біздің инвесторларымыздың саны 41 мыңнан асып жығылды. Осы біз нарықта бар жоғы бір 2 жылдай уақыт, 2 жылдан сәл ғана асты біздің нарыққа енгенімізге. Бұл айта кететін жағдай, табыс бұл ең қор нарығына енді келіп жатқан, бұл саланы әлі меңгермеген, білмейтін адамдарға арналған жоба. Яғни біз сол инвесторларымызды кейінірек соның қор нарығының принциптерін қалай жұмыс жасайтынын көрсеткеннен кейін одан да үлкенірек кәсіби нарықтарға шығуға біз оларды дайындаймыз. Және негізінде өте сондай мен үшін қызық дерек, осыдан ең алғашқы рет біз нарыққа шыққан кезде бізге келіп түсетін сұрақтардың көпшілігі, енді басым көпшілігі орыс тілінде болатын, бір шамамен 1-2% ғана қазақ тілінде келіп түсетін сұрақтар. Енді қазір соның қазақ тілді аудиторияның арасында да біздің қаржылық, инвестициялық сауаттылыққа деген сұраныстың артып жатқанын біз күннен күн санап. Қазір қанша пайыз болды? Шамамен алғанда бір 10-15% қазір өсім бар. Өсім бар. Қызығушылық бар. Қазақ тілді аудитория платежеспособный дейді ғой енді. Көпшілік қаржылық тұрғыдан белсенді емес деп бағалайтын. Осыдан бір 3-4 жыл бұрын қазақ тілді кәдімгі маркетологтардың арасында бір сондай жүректі ауыртатын ақпарат жиі естейтінбіз. Қазақ тілді аудитория интернеттік саудада, әлеуметтік желі арқылы саудада, жалпы инвестицияларға келген кезде белсенді емес деп. Мына сіздің айтқан статистикаңыз бізді қуантып отыр. Шын мәнінде IPO болсын, былай жалпы қаржылық инвестиция жасаудың өзі болсын, нарықтағы инвестиция, бәрі де әйтеуір сіз өміріңізді сүре бересіз, тіршілік жалғаса береді, бірақ пассивті түрде ақша түсіп отырады. Барлық компанияларға инвестор болуға мүмкіндік бар ма сіздердің қосымша арқылы? Бізде көбінесе долларлық, яғни бұл халықаралық. Халықаралық, иә. Көбінесе ол әлемдегі ең танымал индекстердің биржалық ноталары сатылады, яғни ол Американың бір технологиялық компаниялары болуы мүмкін, облигациялары болуы мүмкін, әртүрлі құралдар бар. Жалпы мен қосымша туралы енді біраз шамалы ақпарат білем. Қателеспесем, оның ішінде қаржылық жоспар құрудың жолдары көрсетіледі, иә? Сол туралы айтып беріңізші. Иә. Енді біздің инвесторларымыздың енді таңдау мүмкіндігі көп болу үшін енді қаржылық мақсат құру және сондай қосымшаның ішінде биржалық ноталарды сыйлау сияқты сондай функциялар бар. Қаржылық мақсат құру ол өте сондай танымал функциялардың бірі, өйткені біз барлығымыз енді армандағанды жақсы көреміз ғой. Бәрі де сол арманнан басталады, одан кейін мақсат құрылады, содан кейін көбінесе біз мысалы статистиканы жүргізіп отырғанда көреміз инвесторларымыз бір электрокар сатып алу, не болмаса ғаламды шарлап саяхатқа шығу, не болмаса мен баламды бір шетелдік мықты университетке оқуға түсу сияқты өте күшті сондай қаржылық мақсаттар құрып жатады, иә, үлкен армандарын жазып жатады, біз үшін бізді өте қуантатын жағдай. Ондай табысқа кенелу мүмкін бе? Әрине мүмкін, өйткені енді бұл біздің қосымшадан тыс, енді жалпы шек бар ма максималды қаржылық? Ешқандай шек жоқ. Минималды? Минималды шек 1 доллардан бастауға болады. Самал, өзіңіз осы бағытта жұмыс істеп жүргеніңізге қанша болды? Нақты осы қаржы саласында жасап жүргеніме шамамен 1 жылдан асты. Табысаппен танысқаныңызға қанша болды? Сол 1 жылдан. Өзіңіз инвесторсыз ба? Иә. Иә? Қаншадан бастадыңыз? Бізге мен енді сіздің жеке жағы әмияныңыздағы ақшаны санау мақсатым емес, көріп отырған адамдарды қызықтыру біздікі. Иә, біз бұл бағдарлама өмір көркем деп аталады. Және адамдар мүмкіндігінше мен де осылай жасап көрейін деп тәуекелге баруды үйрену керек. Өйткені міне Самал қазақтың қарапайым қызы отыр істепті, менің де қолымнан келеді деп шабыттандырғымыз келеді. Сіз айтыңыз. Мен енді көп жағдайда сондай қаржылық консультанттардың көп жаңа беретін кеңестеріне сүйенуге тырысам, ол ең бірінші айтылатын кеңес ол диверсификация. Яғни біз портфеліңізді әр тараптандыру, әр түрлі құралдар сатып алу. Ол тек қана сіз бір ғана бағытта, тек қана облигациялар, не болмаса тек қана америкалық акцияларды ғана сатып алу емес, әр түрлі бізде табыс қосымшасында бар, мысалы қазақстандық компаниялардың акциялары да бар, Қытай нарығының акциялары бар, сондай ақ жаңағы айтқан америкалық долларлық құралдар бар. Солардың әрбіреуінен жаңағы мен айтқан аздап-аздап құйып қойып, сонысын қарап отырамын. Тауып отырсыз ба? Жаман емес. Бет бояулары, спа жетіп жатыр. Тамаша, осылай сізде инвестор атана аласыз, жалпы инвестор деген сөзді бұрын бәрі біз бір сондай керемет тек қана
Кубары, чемоданның ішіне ақша толтырып жүретін адам елестететін едік. Қазір бәрі оңай. Міне, мысалы жанымда отырған сұлу да инвестор. Сізде солай бола аласыз, сіз тек бар болғаны қосымшаны жүктеп алып, бұл қосымша айтпақшы Forbes-тың нұсқасы бойынша ең үздік 30 мобильді қосымшалардың қатарына енгенбіз 22-ші жылы. Иә, Forbes-тың бұл тізімі негізінен қолданушыларға қаржы табу мүмкіндіктерін сыйлайтын қосымшалар. Сондықтан мен ойымша табысып мықты қосымша болып тұр. Жүктеп алуға кеңес береміз, бірақ ақша салмас бұрын дұрыстап танысып алыңыз. Мысалы, біздің студиямызда бәліш пісіріп жатқан аспаз бар. Айтыңызшы, біздің әңгімемізді тыңдап отырсыз ба? Иә, тыңдап отырмын. Инвесторсыз ба сіз? Осыған дейін ақша құйып көрдіңіз ба? Жүрсеңізші, Самал. Жоқ, инвестор емеспін. Инвестор емессіз. Самалдың әңгімесін тыңдадыңыз ба? Самалдың әңгімесін тыңдадым, бірақ алдыңғы жаңағы грант беру жайында бар ғой. Соған мен де осы 2 күн бұрын не тапсырдым. Жоқ, солай тапсырдым деп айтайын деп жатқан. А, сіз де тапсырдыңыз ба? 400 МРП бар ғой жаңағы, 400 айлық есептік көрсеткішті. Мен соған тапсырдым, енді ала жақта барып қорғап соны. Біреу келе жатыр, қасық түсті. Өз бизнесімді ары қарай жалғастыруға сол тапсырдым. Сіз мына жағына шығыңыз, ас үйдің кішкене шашылып жатқан жағын көрмеңіз. Қонақсыз ғой. Біз қазір Самал дәмін татса қалай қарайсыз? Иә, әрине, барлықтарыңыз дәмін татыңыздар. Иә, Самал ханым, ұнай ма сізге бауыр еті? Иә, жақсы көремін. Ұнай ма? Дайындауды білмеймін, бірақ жақсы көремін. Зорлық емес қой бұл қазір? Жоқ, жоқ. Мен жақсы көрмеймін өйткені. Мен өзім міндетімді сізге қарай жүктеп жүрмін деп тұр. Өте күшті есі. Есі үшін мен де күшті болып тұр, иә. Ендеше дәмін көріңіз. Болды, басып жіберемін. Кесіп береміз. Бізде 30 секунд қалды. Не болса да енді Самалдың ішінде қалайын деп тұр. Дәмді ме, дәмді емес пе? Бірақ енді 5 жылдық тәжірибесі бар аспаз. Менің ойымша өте дәмді пісіреді. Құрметті көрермендер, рецепті үйреніп аламын десеңіздер, біз YouTube-қа міндетті түрде аз уақыттан кейін жүктейміз. Ақша табу, оны көбейту, инвестиция құю, бауырдан бәліш пісіру бәрін үйрендік. Бұл өмір көркем, ертең өздеріңізді осы жерде тағы да мықты бола түсу үшін күтеміз.